аббревиатураны шешіп көрейік. Ағылшын әріптерін салласақ, ғылым, технология, инженерия мен математика сөздер шығады. Бір сөзбен айтқанда сұранысқа ие дисциплиналар. Бүгінгі таңда STEM әлемдік тренд болып тұр. Бір пәнді жекелей оқығанша, барлығын бір жүйеге біріктірген дұрыс дейді мамандар. Армысыздар, эфирде Жасыл экономика, бүгінгі хабарымызда STEM жүйесімен білім алып жатқан оқушылардың жасыл экономикадағы жетістіктері туралы айтамыз. Америкалық білім департаментінің дерегі бойынша орта буын сыныптар оқушыларының тек 16% STEM бағдарламасына қызығушылық танытып, нақты ғылымдар бойынша біліктіліктерін байқатқан. Ал бастауыштағылардың 28% STEM саласындағы пәндерді оқуға ерік білдірген. Өкінішке орай, бүгінгі таңда нақты ғылымдар бойынша білім деңгейі төмендеп кеткен. Жастардың ғылыми-техникалық шығармашылығы жоғары технологиялы өндірісті дамытып жатқан мемлекеттерде ғана басымдыққа ие. Солардың қатарында Қазақстан да жоқ емес. Болашақ инжиниринг командасының құрамы президенттің болашақ бағдарламасымен шетелде оқып келген мамандардан тұрады. Математика, физика, инженерияның мықтылары бір жерге жиналған. Дәл осы жастар Экспо 2017-де қазақстандық балалардың STEM бойынша бар мүмкіндіктерін әлемге паш етпек. Ол төрт бағыттан тұрады. Бастапқы бағыт бізде инженерия бағыты. Бұл жерде біз баланы практикалық түрде, яғни біздің физика, химия, математика ғылымдар бар, соларды практикалық түрде көрсетеміз. Екінші біздің бағыт ол бізде программирование. Ол Java, Scratch, MATLAB, C++ деген тілдер бар. Үшінші біздің бағыт ол бізде робототехника бағыты. Яғни неге біз бұлай бөлдік? Бала инженерияны үйреніп, сол екі алған білімді қосып, робототехника көше алады. Жасыл экономика, жасыл энергетика дейді, сол жаңаша энергетика, ол бізде күн бағыс деп атап қойғамыз. Яғни бізде бұл жерде екі датчик бар. Екінші біздің проектіміз бұл жерде, мынау біздің қоқыс ящиктары толып қалады ғой, ящиктары. Соны толғаннан кейін ол көп жерде алынбай кетеді, қалып қалады. Қоқыс толғаннан кейін сенсор тұр. Астында екі сенсорым тұр. Сол екі сенсор сигнал береді. Төртінші бағытымыз ол 3D моделирование. Оны компьютермен жасап, бала 3D моделирование жасайды. Яғни роботтардың қосалқыларын, мысалы кейін жобаларда да қолданылады. Оны кейін үйлерді де соққан кезде архитекторлар көбінесе қолданады. AutoCAD, 3D дизайнинг бар, Autodesk бар. Соның бәрін қолдана келе, бала осы төрт бағытты бірге қосып, соны комплексно үйреніп шығады. Балаларға мобильді және компьютерлік бағдарламалардың қыр-сырын үйрететін академияда қазір жасыл экономика саласына қатысты жобалар да жасалып жатыр. Бұл жерде де жеткіншектер инженерлік ілім алып шығады. Жасыл экономикада мысалы қоқысты, даланы ластамауды, мысалы қаланың қай жерінде пластиктарды салатын қоқыстар, қай жерде лампаларды салатын қоқыстардың орналасқанын бағдарламалар арқылы білуге болады. Ауада неше пайыз ластанғанын, суды неше пайыз ластанғанын, сонымен қатар жасыл экономикаға, елдің экономикасын дамытуға жалпы, баламалы энергиялар көздерін табуға, және де жаңа технологияларды халыққа жеткізу үшін біздің жаңағы академияда бәрі қолайлы болу үшін мобильді тұрғыда смартфондарға арналған бағдарламаларды балалар жасап шығарады. Айта кетейік, бас қалада өткен STEM фестивалін өткізуге Американың Қазақстандағы елшілігі мұрындық болған. Жекелей алсақ, сол елдің мұнайгаз компаниясы қаржылай қолдау білдірген. Экспо көрмесі кезінде де ақш павильондарында өндірістік компаниялар өздерінің жасыл экономикадағы жобаларын көрсетеді. Біздің павильонымыздың алаңы 1000 шаршы метрден асады. Онда еліміздің энергетика саласындағы жетістіктері көрсетіледі. Иә, шынымен мұнай және газ компаниялары экспоға белсенді атсалысуда. Өздерінің де жобаларын алып келмек. Ал енді STEM фестиваліне келер болсақ, балалар үшін нақты ғылымдарға ден қою аса маңызды. Бұл Қазақстан жеткіншектері үшін осындай алаң құруға мүмкіндік беріп отырмыз. Ғылым мен инженерия, математиканы дамыту арқылы бүкіл экономиканы өсіруге болады. Сондықтан бұл аса маңызды шара. Бұл Калифорнияның жоғары инженерлік мектебі мен Сәулет құрылыс академиясының бірлесіп жасаған жобасы Airhouse деп аталады, яғни табиғи ресурстарды үнемдеуге бағытталған болашақтың үйі. Airhouse студенттер үшін күнделікті аудитория мен заманауи құрылыс технологияларының алаңы болмақ. Оклендтің жоғары мектебінің STEM бағдарламасы мықты. Бұл жерде студенттер мектеппен қатар Сәулет құрылыс дизайн академиясында білімдерін шыңдайды. Болашақтың көлігі, үйі секілді дүниелерді де осы жерде жасайды.
I would like to introduce you to our research house. Мен сіздерге Эрхаусты таныстырғым келеді. Бұл үйде бір отбасы тұралады. Ең алдымен ас үйге барайық. Бұл жерде барлығы 100% қайта өңделетін материалдардан жасалған. Қараңыз, мына ағаштарды арнайы кесуге болатын ормандардағы алқаптардан алдық. Содан кейін одан жиһаз жасатып алдық. Сондай-ақ жарық туралы айтуға болады. Бұлар LED шамдардан тұрады, яғни өте үнемді. Ал мына бөлме жөнінде не айтасыз? Дизайнын кім жасады? Эрхаустың барлығын біздің жоғары мектептің студенттері жасады. Өз күшімізбен. Дизайн факультетінің студенттері үйдің сәулет құрылысына атсалысты. LEED инженерлік сертификатымыз да бар. Оны айтып қою керек. Қазір барлығы LEED, BRIAM жасыл құрылыс сертификаты бойынша үйлерді, ғимараттарды салуға тырысады. Біз де барлық экологиялық талаптарға сай келеміз. Ал мына шағын бөлменің басқалардан не артықшылығы бар? Әзірге бұл студенттермен жұмыс істейтін бөлме болып тұр. Ал біз пайдалануға бергеннен соң бұл жатын бөлмеге айналады. Мына қабырғалардың бояуын алсақ, бұл ең заманауи экологиялық сұраныстарға жауап беретін материалдан жасалған шикізат. Жарық шамдарда барлығы LED күннен қуат алып тұр. Бөлме температурасын өзіңіз керегіңізге қарай өзгерте аласыз. Бізге жуынатын бөлмені көрсетесіз бе? The smart system, yes. Бұл суды үнемдейтін бөлме. Бұл жердегі су жүйесін біздің инженерлік факультеттің студенттері жасаған. Ақылды жүйе орнатылған. Су жер астынан алынады. Біздің су қоймамыз бар. Бұл жерде суды ысытудың қажеті жоқ. Жер асты суының температурасы жоғары. Себебі Калифорнияның ауа райы сондай қолайлы. Мен сізге сондай-ақ кір жуатын машинаны көрсетейін. Мұнда сіз машинаны тек 30 минутқа қосасыз. Сол уақыттың ішінде ол барлығын үлгереді. Ақылды жүйе қосылған. Онда берілетін су да жер астынан, яғни күн сәулелерімен жылытылған. Жүріңіз, тысқа шығайық. Мен сізге күн панельдері жөнінде айтып берейін. Николь, мен бұл жерден бір ғана күн панелін көріп тұрмын. Yes, we would love to. Біздің күн панельдеріміз негізінен шатырда орналасқан. Бұл панель шатырдағыдан өзгеше, себебі күн қай жерде болса, сол жаққа қарай бұрылып, күн сәулесін алып тұрады. Шатырда 15-ке жуық күн панелі бар. Бұлар үйдің энергетикалық қажеттілігін қамтамасыз етуге жетіп жатыр. Болашақта жел қондырғысын қойғымыз келеді. Әзірге оны орнататын жерді ойластырудамыз. Болашақтың үйі әзірге балалар үшін оқу құралы ретінде қызмет етіп тұр. Тәжірибелік сабақтар осы жерде өтеді. Антонио да нақты оқу құралы ретінде өзінің смарт көлігін осы жерге қойған. Бұл біздің электрокар, бұнымен әрине жолға дәл қазір шыға алмайсыз. Біз әлі де болса командамызбен бұл көліктің мүмкіндіктерін жетілдіріп жатырмыз. Бағдарламалау тобының оқушылары басқару софтарын қондырды. Техникалық жағын біз өз мойнымызға алдық. Бұл қол жетімді электрокар болмақ. Біздің ең басты артықшылығымыз ол күннен қуат алады. Тағы бір жобаны осы мектептің техникалық факультеттің студенттері жасаған. Ашық ұшақ отына қарағанда мынандай пеш ауаға CO2 шығарындыларын аз шығарады дейді олар. Бұл қарапайым пеш, мұны табиғатқа алып шықсаңыз болады. Қараңыз, далада от жағып, ас дайындағыңыз келсе, сіз ағаш бұтақтарын аласыз. Мамандардың есебінше мұндай әдіс ауаға көміртегіні көп шығарады. Ал біздің пешке ағаш, көмір болсын. Не салсаңыз да, көміртегі аз шығады. Біз оны міне осындай құрылғымен тексереміз. Оклендтің жоғары мектебінде қазір 8-ге тарта жасыл жоба жүзеге асып жатыр. Бірін қоғамдық қор қолдаса, екіншісін жекелей инвесторлар коммерциаландыруға дайын. Мектеп директорының айтуынша, бұл жерде нарыққа дайын инженер, техник, математик, тіпті бизнесмен де шығады екен. Education is changing and it has to change. Білім және ғылым бағыты өзгеріп жатыр. Қазір басымдық нақты ғылымдарға берілуде. Біздің мектептің құрылғанына бар болғаны 10 жыл. Сол уақыттың ішінде біз 5 жасыл жобаны коммерциаландырдық. Дегенмен біздің мақсат жобаны нарыққа шығару емес. Балаларға сол жобаларды жасап үйрету. Десе де, олардың жобалары өміршеңдігін танытып жатса, әрине қуанамыз. Бардан көргеніміздей, STEM білім жүйесі дамыған мемлекетке де, дамушы елге де аса маңызды. Себебі, кез келген экономиканың негізі нақты ғылымдарға сүйеніп жасалады. Бүгінге осы, жарқын болашақтың бастауы болатын жасыл экономика бағдарламасымен бірге болыңыздар. Эфирде келесі көріскенше.